Кеш шарық, тікелей ферде қортынды жаңалықтар студияда Сағыныш Марқашева. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Қызылжар ауданындағы Якор СК серіктестігі өткен жылы 19 000 тонна сүт өндірген. Аталмыш кәсіпорын өндіріс барысында германдық заманауи құрылғыларды пайдалануда. Облыс орталығында ардагерлерге үй маңынан қар шығаруға көмек көрсетілуде. Бұл жұмыстарға қала бойынша 3 кәсіпорын жауапты. Шынықсаң шымыр боласың. Бүгін «Өзіңе жол» акциясы аясында салауатты өмір салтын ұстанған петропавлдықтар Есіл өзеніне суға түсті. Өткен жылы Қызылжар ауданына қарасты Якор СК серіктестігі 19 000 тонна сүт өндіріп 5 000 гектар жерге ырыздан сіңірген. Оған қоса агроқұрлым былтыр өндіріске қажет бірнеше заманауи қондырғыларды сатып алыпты. Шаруашылықтың қазіргі тыныс-тіршілігімен танысып қайтқан әріптесім Байболат Құлтанов жалғастырсын. Қызылжар ауданына қарасты Якор СК серіктестігінің мал фермасында ақ қысы жазы үзілген емес. Дәл қазір мына қорада 250 бас сиырға сауын жүргізілуде. Негізгі жұмыс автоматты түрде басқарылатындықтан сауыншы күші аса қажет етілмейді. Бір тәулікте шаруашылық шамамен 5 тоннадан аса сүт алады екен. Подвое скота на нашем предприятии составляет на начало года 2200. Қазір біздің серіктестікте 2200 бас қызылдалалық сиыр бар. Оның 500-і сауылатын әрі қара. Олардың әрқайсынан күніне 10-15 литрден сүт аламыз. Жаз айларында бұл көрсеткіш 2 есеге дейін артады. Келесі жылы сауылатын зеңгі баба төлдерінің санын 800-ге дейін жеткізу жоспарда бар. Серіктестіктегі сиырлар мына заманауи қондырғы арқылы сауылады. Оны шаруашылық былтыр 27 миллион теңгеге сатып алған. Германияда шығарылған аппарат сиырды аз уақытта сауып қана қоймай, бір мезгілде өзінің бөшкесіне 3 тонна ақты сиғыз алады. Өнім онда минус 4 градуста салқындатылады. Содан соң ғана барып саудаға жөнелтіледі. Молоко мы поставляем, у нас договор с ТО компания «Маслодел Петропавл». Өнімді қаламыздағы «Маслодел» серіктестігіне саудалаймыз. Сүттің 1 литрі 100 теңге. Аталған компания өкілдері біздің өнімге аса қызығушылық танытады. Олармен ұзақ жылдардан бері әріптестік орнатып келеміз. Ирина Жиенбаева осы шаруашылықта 10 жылдан аса уақыт еңбек етеді екен. Нәзік жандының айтуынша, қондырғы іске қосылысымен жұмыс барынша жеңілдеген. Оборудование, конечно, но намного тяжелее. Бұрындары сиырларды ескі аппараттың көмегімен сауатынбыз. Одан алынған сүтті шелекте бөшкелерге тасыйтын едік. Қазір жағдай мүлде басқа. Мына қондырғының құбырлары арқылы өнім діттеген жерге бірден жетеді. Бұл сауыншылардың жұмысын уақытын үнемдейді. Ал бұл шаруашылықтың былтырғы жылы іске қосылған жаңа астық сақтау қоймасы. Элеваторға агроқұрылым басшылығы құны 30 миллион теңгеге бидай кептіргіш орнатқан. Ресейлік қондырғы сағатына 20 тонна астықты қажетті қалыпқа жеткізеді. Уборочная компания нашем предприятии закончилась 5 октября. Былтыр біз орақ науқанын 5-ші қазан күні аяқтадық. Ол уақытта басқа шаруашылықтардың жұмыстары жүріп жатқан болатын. Оған жаңадан орнатылған бидай кептіргіштің көмегі көп болды. Ылғалды күндері астықты осы жерде қалыпты жағдайға келтіріп отырдық. Сондай-ақ шаруашылық 2014 жылы 2 бірлік МТЗ-1221 тракторы, жер қопсытқыш және жүгері себетін агрегат сатып алыпты. Оған мемлекет тарапынан 6 миллион теңге субсидия берілген. Былтыр агроқұрылым 5 000 гектар жерге дән сіңіріп, әр гектардан 32 центнерден өнім алыпты. Жалпы серіктестікте 120 адам тұрақты түрде жұмыс істейді. Олардың айлық жалақылары орта есеппен 77 000 теңге. Байболат Құлтанов, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Мемлекеттік бағдарлама көмегімен қанатын кеңге жайған кәсіпорын. Жыл басынан Петропавлдағы Авагро серіктестігі ауыл шаруашылығына қажетті 71 күш техниканы құрастырып шығарды. Ал жуырда өндіріс орны химиялық өңдеуде таптырмас қосалқы құрал саймандарды жасауды қолға алған. Тапсырысты уақытлы орындауға зауыттықтарға бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы септігін тигізген. Қазіргі уақытта облыс орталығындағы Авагро серіктестігі бүркуіштің тіркемелі өздігінен жүретін түрімен гербицид пестицидтерді тасымалдауға арналған бөшкелерді шығарып келеді. Жақында зауыт қызметкерлері химиялық өңдеуге қажетті қосалқы құрал саймандарды құрастыруды да қолға алған. Кредит 6%. Өткен жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жылдық мөлшерлемесі 6%-бен 3 жылға жеңілдетілген несие рәсімдедік. Екінші деңгейлі банктен алынған 50 миллион теңге займ өндіріс көлемін арттыруға бағытталды. Осы арқылы жұмысшылар санын қысқартпай бұрынғы қалпында сақтап қалдық.
Бүгінде жергілікті кәсіпорында еңбектенетін 50 жұмысшы атқаратын қызметіне қарай 80 мың мен 100 мың теңге маңайында жала қалады. Зауыт ішіндегі қарбалас тіршіліктен білікті мамандар мен қызметін жаңадан бастаған жерлестерімізді де кезіктіруге болады. 30 жасар Дмитрий Евсеев серіктестікке қырнаушы құрастырушы болып, жұмысқа тұрғанына айға жуықтапты. Жерлесіміз бұл жерде тәжірибе жинақтап, ұшталамын деген маманға бар мүмкіндіктің жасалғандығын айтады. Условия устраивают. Жұмыс жағдайы көңілімен шығады. Күн сайын кәсіпорының автобусы таңертең жұмысқа алып кетіп, кешке үйге келіп тастайды. Түскі асымызды осында ішеміз. Дәл қазір біздің бригада бір күштерді соңғы тексеруден өткізіп жатыр. Кейіннен дайын өнім тапсырыс берушіге жөнелтіледі. Айта кетейік, мұндағы кәсіпорыннан шыққан бүркушілер мен құрал саймандарды еліміздің әр аймағындағы агроқұрылымдар өз қажетіне сатып алады. Соңғы 3-4 жылда отандық нарықта ойып тұрып орын алған серіктестіктің өніміне Ресейдің Омбы, Түмен және Қорған облыстарынан да сұраныс келуде. Основные потребители, конечно, этого трио. Былтыр өндіріс ошағы 500 миллион теңгенің тапсырысын орындады. Биылда зауыт ұжымы еңсерілген межеден таймақ емес. Қазірдің өзінде бүркушілердің 70 бірлігін сатуға дайындап қойдық. Шығарылған өнімдерімізге 1 жыл кепілдік беріледі. Егерде агрохимиялық өңдеу кезінде техника істен шыққан жағдайда біздің сервистік қызмет көрсету бригадамыз орын алған ақауды жояды. Биылдыққа Авагро серіктестігі ауыл шаруашылығына қажетті бүркуш техниканың 70 бірлігін құрастырып қойған. Енді олар өз иелерін күтуде. Бақыт Садуақасов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Бізде қазір шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Панацея отбасылық медициналық орталығы. Біздің медициналық орталық тек қана кеңес беріп қоймайды. Емдейді. Ауырмаудың жолын үйретеді. Денсаулықты шыңдайды. Қауіпсіздік, жайлылық. Бұның барлығы қамтылған. Мұнда әр емделушінің денсаулығына ерекше көңіл бөлінеді. Қызметтер. Отбасылық дәрігер, педиатр, терапевт, кардиолог, травматолог, ортопед, маммолог, гинеколог, ультрадыбыстық және лабораториялық диагностика. Біздің мекенжайымыз Жұмабаев көшесі 190 үй, 7-ші қабат. Телефон нөмірі 501-505. Хабарымызды жалғастырамыз. Бос жер учаскелері туралы ақпараты кәсіпкерлер үшін қол жетімді ету және бұл бағытта жемқорлықты болдырмау. Осы мақсатпен елімізде бос жер учаскелерінің электрондық ортақ базасы құрылған болатын. Кәсіпкерлер палатасындағылардың айтуынша қазіргі таңда бұл жүйені көбі біле бермейді екен. Бүгінде елді мекен шегіндегі бос жер учаскелері туралы ақпарат кәсіпкерлер үшін қолжетімді болуы тиіс. Және заңға сәйкес жер кадастрлық схемалары интернет ресурстарында ашық жариялануы қажет. Кәсіпкерлер палатасының сарапшылары бұл қадамдар бизнесті өркендетуге серпін береді дейді. В соответствии со статьей 44 прим. 1 2015 жылы күшіне енген жер кодексінің 44-ші бабындағы өзгерістерге сай елді мекен шегінде бос жер учаскелері туралы ақпарат тұрғындар үшін қолжетімді болуы тиіс. Бұл іске бұрынғыдай жер комиссиясы араласпайды. Біраз әкімшілік кедергілер алынып, бір терезе қағидаты енгізілді. Елді мекен шегінде бос жатқан жер учаскесінің аумағын, оның кадастрлық нөмірі мен жоспарын, нысаналы мақсаты және жердің кадастрлық құны туралы мәліметтерді ғаламторға мемлекеттік жер кадастрдың автоматтандырылған аппараттық жүйесінің облыстық орталығының қызметкерлері орналастырады және мұндағылар ол ақпаратты апта сайын жаңартып отыруға тиісті. 2015 жылдан бері заңды күшіне енген бұл ереже табиғи монополия субъектілеріне де қатысты екен. Субъект, естественно, монополии обязан. Өңірімізде 20 шақты табиғи монополия субъектісі тіркелген. Оларда инженерлік коммуникациялық желілердің схемасы мен өндірістің қуаттылығы жөніндегі барлық мәліметті 3 айда бір рет интернет ресурстарда жариялауы тиіс. Бұл бос жерді жекешелендіріп, жұмыс жүргізгісі келетін кәсіпкерлердің ісін біраз жеңілдетер еді. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Ардагерлерге көмек. Облыс орталығында қар тазалаушы мекемелер Ұлы Отан соғысы ардагерлері тұратын үйлердің ауласын қардан аршуда. Бұл облыс әкімі Ерік Сұлтановтың тапсырмасы бойынша орындалуда. Жалпы қазіргі таңда Петропавл қаласында жеке секторда 11 қарт майдангер тұрады екен. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Вот мой костюм парадный. Когда хожу на парад, всегда одеваю его. Вот, пожалуйста.
Иван Лунев 97 жаста. Ұлы Отан соғысын басынан аяқна дейін өткерген ардагер тың көрінеді. 30 жылдары майор болған қария кезінде 200-ге жуық солдаты бар артиллериялық полкты басқарған. Қайғы қасірет әкелген қанды майданды толғаныспен еске алады. 41 году призвали в армию. 1941 жылы әскер қатарына шақыртылып майдан даласына аттандым. Соғыстың алғашқы күндерінен бастап соңына дейін жаумен ұрыстық. Жанымдағы жолдастарымның барлығы ел үшін күресіп қаза тапты. Бүгінде қарт майдангер ұлы және қызымен бірге жер үйде тұрады. Қыс уақытында қар тазалау қиындау екен. Бұны ескерген жергілікті билік ардагерлерге көмек көрсетуде. Қазір Иван Лунев тұратын үйдің маңын Строй Агро Север серіктестігінің қызметкерлері қардан аршуда. Ардагер мекеме басшылығына осындай қолғабыстар үшін ризашылығын білдіруде. Часто приезжают, убирают. Менің үйімнің маңайын жергілікті билік өкілдері қардан үнемі тазалап тұрады. Сол үшін оларға өз алғысымды білдіремін. Көктемде баспанама су басу қаупі төніп тұрған жоқ. Аулада қардан жүріп тұруда ешқандай қиындық туғызбайды. Жалпы бүгінде Петропавл қаласы бойынша 11 ардагер жер үйде тұрады. Олардың аулаларын қыс уақытында әрдайым коммуналдық мекемелер тазалайды екен. Согласно поручению акима области. Ардагерлер үйлерінің аулаларын қардан тазалау облыс әкімінің тапсырмасымен жүргізілуде. Бұл жұмыстарға қала бойынша 3 кәсіпорын жұмылдырылған. Жалпы бүгінге дейін барлық қарашушы мекемелер шаһар сыртына 390 мың текше метр ақ шығарды. Енді коммуналдық кәсіпорын қызметкерлері жұма күні Иван Луневтің үйінің шатырындағы қарды тазалауға келеді. Биыл өткен жылға қарағанда ақ екі есеге көп жауды. Есесіне қар тазалаушы мекемелердің жұмысы екі есеге артып отыр. Жалпы қар тазалау жұмыстары сәуір айына дейін жалғасады деп жоспарлануда. Риат Шони, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Солтүстік қазақстандық полицейлер қаламыздағы мемлекеттік және жекеменшік мекемелерді аралап, террорлық іс-әрекеттерден сақтандыруда. Жыл соңына дейін олар өңірдегі 700 нысанды лаңкестіктің алдын алуға байланысты тексерістен өткізбекші. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл Мұрат Айтхожин атындағы нөмір бірінші жалпы білім беретін инновациялық орта мектеп. Білім ошағында террорлық іс-әрекеттің орын алмау үшін барлық жағдай жасалыпты. Камералар орнатылып, оқушылар мен мұғалімдер толық бейне бақылауға алынған. Дәл кіреберісте күзетші отырады. Ғимарат талапқа сай қоршалған. Сол себепті сырттан келетін қауіптің орын алуда екі талай. Жалпы бүгінде өңір полицейлері сақтық шараларын күшейту мақсатында мемлекеттік және жекеменшік мекемелерде арнайы тексеріс ұйымдастыруда. Облыс орталығында 30-дан артық қазір мектептер тексеріп отырмыз. Бірінші кезекте мектептер, кейіннен барып басқа объектілер тексеріледі. Денсаулық сақтау, сауда орындары, адамдар көп жиналатын орындар, вокзалдар, әуежайлар барлық тексерілетін болады. Жыл соңына дейін тәртіп сақшылары облысымызда 700 нысанды арнайы тексерістен өткізбек. Оның ішінде қонақ үйлер, мейрамханалар мен сауда нүктелер де бар. Талапқа сай болмай шыққан жекеменшік ғимарат иелеріне 100 айлық есептік көрсеткіш, яғни 200 мың теңге көлемінде айыппұл салынады. Сондай-ақ полицейлер лаңкестікке қатысты жалған ақпарат таратқан азаматтарға да жаза қолданылатынын ескертеді. Өткен жылдың өзінде ғана өңірімізде мұндай фактінің 5-і орын алған. Өткен жылы, мысалы, біздің облысымызда 5 факт тіркелді жалған терроризм фактілері бойынша. Олардың барлығы ашылды. Яғни телефон шалған кісілер ұсталып, оларға тиісті соттың шешімімен тиісті жазалар бекітілді. Террорлық іс-әрекетке қатысты жалған ақпарат таратқандар заң алдында қатаң түрде жауап береді. Ондайлар 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Әйгерім Ержанова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Еңбекпен тапқан нан тәтті. Облысымыздың 6 түзету мекемесінде жазасын өтеп жатқан 200-ге жуық жан бүгіндері еңбекпен қамтылған. Олар темір мен ағаштан түрлі бұйымдар жасап, киімдер тігеді. Нан пісіріп, макарон өнімдерінің 5 түрін әзірлейді. Темір тордың ар жағындағы күйбең тірлікпен әріптесі Мағжан Ахмадина танысып қайтты. Сағат кешкі 4-тің кезі. Түзету мекемесіндегі наубайханада жұмыстың қызған шағы. Нанның соңғы партиясы пісірілуге дайындалып жатыр. Манарбек Қозбақов осында наубайханашы болып істейді. Алаяқтық жасаған қарағандылық 3 жылға жуық уақыт абақтыда отыр. 2 жылдан әр уақыт осында жұмыс істеп жатырмын. Жұмыстарым өзім ұнайды. Айлықтарымызды уақытында алып тұрамыз. Алған жалақымыздың қазір 50% сол берешегімізге кетеді. 50% осы жерде дүкеннен керек жарағымызды аламыз. Манарбек Қозбақов сынды осы жерде тағы 15 жазасын өтеуші еңбек етеді. Олар күніне 1,5 бөлке нан пісіреді. Мұнда наубайханадан бөлек макарон цехы да бар. Макарондарды біз
таза мынау 6-шы колонияға, 1-ші колонияға, 3-ші колонияға істейміз. Олар қанша тапсырма береді, соншан тапсырманымыз орындаймыз. Макарон жасайтын оборудованиеміз ескі болған, 14-ші жылы жаңа оборудование алдық. Жақсы, істеуі де жақсы. Макаронның енді қандай заказ береді? Мынау паутина дейді ғой, солар неше түрін, 5-6 түрін біз жасап шығарамыз. Қандай заказ түседі, сондай түрін жасаймыз біз. Жыл басынан бері біз, бізде 7-8 тоннадан айына істейміз. Жалпы бүгіндері өңіріміздің түзету мекемелерінде 2000-нан астам адам жазасын өтеп жатыр. Солардың 1100-і жұмысқа жарамды жандар болса, соның 193-і еңбекпен қамтылған. Бір кездері аяғын шалыс басып, абақтыға тоғытылғандар осылайша мемлекет алдындағы өтелмеген қарызын жабуда. Жұмыс берушілер негізінен сондай жандарды еңбекпен қамтуға тырысады. Бізде қазір міне ең қыстыгүні істейтін, ең жақсы істейтін сектор ол котельница. Вот сосын су береміз. Одан кейін мында нан пісіреміз, макарон шығарамыз. Сосын мынау енді өздері сол осужденерге аяқ киім тігеміз, киетін нәрсесін тігеміз. 2016 жылдан бастап енді сотрудниктерге де біз форма тігетін болдық. Тағы жазасын өтеушілер арасында темір мен ағаштан түйін түген шеберлер де кездеседі. Олар үшін арнайы цехтар жұмыс істейді. Келешекте кәсіпорынның қуатын арттырып, жазасын өтеушілерді көбірек еңбекке тарту жоспарда бар. Ал сотталғандардың өнімдерін тек түзету мекемелерінде ғана емес, жеке тапсырыстар бойынша дайындау көзделген. Жалпы өткен жылы еңбек қызылжар кәсіпорны 180 миллион теңгеден астам сомаға өнім шығарыпты. Мағжан Ахмазин, Дмитрий Жолтышев, муниципалдық телеарна. Ел көлемінде жасөспірім заң қауіпсіздік акциясы өтті. Ол кәмелеттік жасқа толмағандар арасында орын алатын қылмыстардың алдын алуға бағытталған. Акция аясында петропавлдық жасөспірімдер түрлі шараларға қатысты. Бейтаныс адаммен қалай сөйлесу керек? Қоғамдық орындарда өзін өзі ұстау тәртібі қандай? Республикалық акция аясында полиция қызметкерлері мектеп оқушыларына осыны түсіндіруде. Олардың айтуынша, бұндай шаралар жасөспірімдердің арасында болатын қылмыстарды азайтуға көмектеседі. В рамках этой акции дети несовершеннолетние. Осы акция аясында балалар кәмелетке толмағандарды оңалту орталығында болып, аумақтық бөлімдерді аралады. Тағы флешмоб ұйымдастырылып, оның арқасында біз балғындардың заңды қаншалықты білетіндігін анықтадық. Осы орайда мамандар қалалық қазақ мектеп гимназиясында балалардың қатысуымен ерекше флешмоб өткізген. Шараға жалпы саны 100-ден астам адам жұмылдырылыпты. Біздің Қазақстанымызда жас өспірімдер, олар жаңды бұзбасын. Біздің Қазақстанымыз гүлдене берсін. Жалпы қаңтар айында Петропавлда жас өспірімдердің қатысымен болған 101 заң бұзушылық анықталған. 41 факті балалардың түнгі уақытта көше кезуіне байланысты тіркелді. Мағжан Ахмадина, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Хабарымызды жалғастырамыз. Дені саудың жаны сау. Бүгін Петропавлда дәстүрлі түрде жыл сайын ұйымдастырылатын өзіңе жол акциясы бастау алды. Шарада 20-дан аса тұрғын Есіл өзеніне түсіп, табиғи жолмен денсаулықтарын сауықтырды. Толығырақ тілшіміз жалғастырсын. Петропавлда өзіңе жол акциясы 2004 жылдан бастап ұйымдастырылып келеді. Биылғы дәстүрлі шараға жиналғандардың дені ауырып емізгенше ауырмайтын жол ізде қағидасын ұстанатындар. Олардың айтуынша мұздай суға түсу адам денсаулығы үшін өте пайдалы. Яғни қыстың аязына қарамай суға шомылсаңыз, сізді жыл бойы сырқат алмайды. Суға түспес бұрын әрбір жан үйдегі жағдайда дайындалуы қажет. Яғни моншада, ваннада салқын су қабылдап денені үйреткен жөн. Бұл сіздің акция кезінде шыдамдылығыңызды арттырады. Шараға қатысушылардың саны жыл сайын артып келеді. Осылайша суықта Есіл өзеніне қаламыздың 20-дан аса тұрғыны түсіп көрді. Салқын суға шомылуға құмар жандардың бірі Нұрлан Ибрахимов, солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық колледжінің студенті, акцияға осымен 3-ші жыл қатысуда. Суға түскен ол денсаулыққа зиян келтірмейді, тек қана наоборот өзінің жақсы жағынан көрсетеді. Әрбіреуіне тілейтін осылай суға түсе берсін, әрдайым және спортпен айналыссын. Су иә, жылы суық емес. Тек қана өзің денеңді үйрендіріп алу керек, сонымен түсе бересің. Судан шыққан әрбір жанға ұйымдастырушылар сүлгі мен ыстық шай ұсынады. Айта кеткен жөн, аталған акция салауатты өмір салтын насихаттаушы Порфирий Ивановтың туылған күніне арналып отыр. Өйткені ол 1982 жылы су арқылы емделуге болатын детка сауықтыру жүйесін ғылымға енгізген болатын. Байболат Құлтанов, Дмитрий Жолтышев, муниципалдық телеарна.
Солтүстік Қазақстандық Вино Фо Эва велоклубының шабандауыздары Филиппин турында сәтті өнер көрсетуде. Жерлесіміз Олег Земляков жарыстың екінші кезеңінде мәре сызығын бірінші болып кесті. Ол 208 шақырымда қарсыластарын шаңқаптырып чемпион атанды. Ал жеңімпазан 16 секундқа кешкен құраманың тағы да бір мүшесі Евгений Гидич екінші орынды қанағат тұтты. Дәл қазір қос спортшы велокөпкіндіктің кесесінде көш бастап тұр. Біздің ұжымның жігіттері жекелей сында бір алтын мен күміс медальді олжаласа, командалық сайыста да үздік деп танылды. Айта кеткен жөн, Олег Земляков додадағы тау велошабандозы аталымында үздік атанды. Екінші орынды теріскейлік спортшы Жандос Бижігіт бейімденді. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Ақпанның 24-ті сәрсенбі күніне арналған ауырай болжамы. Түнде сынап бағанасы -8-10 градус, ал күндіз ауа температурасы -6-8 градусты көрсетеді. Күн ашық, оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 2-3 метрге жетеді.